Сынып оқушысы Қуаныш Шынайы. Бүгін мен жаттығу жасайтын боламын. Ал кеттік. Бірінші жаттығу. Қолды белге қойып, басты алға солға айналдырамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Келесі жаттығу. Қолды алға солға айналдырамыз. 1 2 3 1 2 3 1 2. Келесі жаттығу. Аяғымызды былай істейміз. 1 2 3 4 2 3 4 1 2 3 4. Келесі жаттығу. Қолды алға солға айналдырамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 1. Аяғымызға, тіземізге қол қойып айналдырамыз. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 1 2 3 4. Келесі жаттығу, иығымызды айналдырамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Келесі жаттығу. 1 2 3 4 1 2 3 4. Карантин жағдайында осылай денеміз шынықтырып жүрген жөн. Біз біргеміз.